Достарики, біз бассейнге келдік, киім ауыстыруға барып жатырмыз. Айлинка болса уже киініп алды. И жаным, привет де. Туған күннің иесі келе жатыр. Не бұртиып келе жатсың? Жүріңдер, ал. Купальниктерімізді ауыстырып алайық. Ана жақта детский бар екен, күшті. Горкасымен бар екен, анау жерде, анау. Раздевалка где? Кеттік, ал, жүріңдер. Достар, біз дайынбыз. Барлығымыз өзіміздің купальниктерімізді киіп алдық. Әкелім, ата кетіңдер. Жүріңдер, ал. Қыздар асығып кетіп бара жатыр бассейнге қарай. Түсіріп жүрсің. Иә, түсіріп жүремін сендерді. Али. Ал, төртеуі бірге қол ұстасып барайын деді. Ұстамаймын дейді Айлинка. Жан, жан. Мына жана. Міне, достар, детский бассейн. Айбын, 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 қаяқтасың? Не болды, ыстық па? Не болып қалды? Ана жерде горкасы да бар екен. Ал, мұздай? Су мұздай ма екен, не? Ойбай, сәл кішкене салқындау екен, иә? Все, қазір кіреміз. Достар, мына жақта батут бар екен, бірақ батутты енді үрлеп жатыр екен. Кішкене дәу болып көтеріліп келе жатыр. Аспай. Ойбай. Мә, салқын ғой су. Қай жақта ана қыздарды таппай қалдым ғой. Басқа біреулердің балалары жүр, біздің қыздар жоқ. Қайда кетті? Біздің қыздар қайда? А, міне. Туған күннің иесі Нұрсая. Сырғанайық десек, анау лестница арғы жақта ғой. Ей, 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 су. Ей, Қолында телефон тұр ғой. Айлин. Горкаға не дейсің? Лестница жоқ дейсің ба? Арғы бетте. Мә, бүйтіп жатып сырғанап жатыр ғой адамдар. Ана қызды қараңдар, жатып сырғанайды. Достар, қараңыздар. Не болды? Ей, ой. Мына қыздар телефон соғылды. Болды, енді әкелмеймін телефонымды. Сендер шомылып жүре беріңдер. Бұл төртеуі не істеп отыр? Ой, мына бассейн ішінде. Мына жақта горкадан мінетіні сыртта екен. Төртеуі бірден кетіп бара жатыр. Төртеуі бірден мына горкадан түспекші. Айтушы қорқамын дейді. Ал, давайте, Еркенұр. Ей, екеуің бірге болмайтын шығар. Бір-біріңді қағасыңдар. Кетті. Нұрсая, давай. Айлинко. Айзере, давай, қорықпа. Күшті. Еркенұр, а, деп шымырып түсті. Ал, Нұрсая қайтадан мінді. Видеоға түсіріңізші дейді. Кетті. Келесі кезекте Еркенұр. Енді Айзерешка кетті. Айдошка. Қара қызды қараңдар. Мына жақта мына отыратын жері бар екен, мен кішкене отыра тұрайын. Балаларға қарап. Мына жақта мынандай машинкалар бар екен, тоже прокатқа беріледі екен. И мынау да үрленіп болды. Қазір біздің қыздар осыған мінеді батутқа. Төбесіне дейін көлеңкелеп қойыпты, күн түспесін деп. Мәссаған, рахат, достар. Ау, ау. Не алып келіпсіз дейді. Қараңдар. Нуни, Нуни, қара, суретке түсеміз, давайте. Қызық болып жатыр, үлкен бассейнде жүр мыналар. Ой, кішкентай бала шағамен шулап жатыр. Анау біреусі жылап жатыр, біреусі мінгісі келіп жатыр. Сенде баллон жоқ па? Баллон береміз. Қазір беремін, қазір. Мен сені көтеремін. Ал, Нұрсая жылап жүр, резинкам жоқ деп. Білмеймін, резинкасы қай жаққа тастап кеткенін. Енді видеоға түсіріп жатырмыз бәрін. Күшті болып жатыр. Болды, түсірдім. Қорқып жатыр. Рали жүзіп үйреніп жатыр. Сая мен апасы екеуі бір бірін құтқарып жүр. Еркенұрды іздеп жүрмін, достар. Үлкендер шомылатын жерде Еркенұр жоқ. Мына жақты қарап жатырмын, жоқ. Екінші бассейн бар тағы да, үлкендер шомылатын, екеу екен. Сол жерді қарап келейінші. Бұл жақта бәрі үлкендер, кішкентайлар баллонмен жүр. Батып кетеді деген қауіп бар, баллонсыз жүруге болмайды осындай шеттерде. Кішкентайларға үлкенмен бірге келу керек. Еркенұрды таппай жүрмін, көрінбейді. Еркенұр, Еркенұр, Еркенұр! А, міне Еркенұр! Ей, ботақан, сені іздеп жүрмін ғой. А, қайда жүрсің? Әкеліңіздер. Аха, не, ауыстырып жатырмыз баллон. Айлинға кішкентайын алып бердім. Че-то үрлеу керек сияқты, иә? Әкел, үрлейін. Кішкентай солып қалыпты. Кішкене үрлеп бердім Айлинкоға. Ал енді суға түседі. Секірсей, хоп деп секір. Секірмей, қорқып тұр. Әкел, опа, бара ғой. Айлин, қара, суретке түсіремін. Жаным менің, сұлуым менің. Әке, Айлинко, үшеуің тұрыңдар, суретке түсірейін. Қараңдар, түсіп тұрса енді. Бір, екі, үш! Нұрсая жүзіп үйреніп жатыр. Папасы екеуі көзін жұмып алып жүзеді екен. Ал дальше барыңдар. Кән, терең екен. Нұрсаяның бойымен бірдей. Қазір Нұрали секіреді, біз соны видеоға түсіреміз. Давай, хоп, хоп, хопа, молодец! Ана, мен де секірейін. Хорошо, мақұл, давай. Опа, денең көтер, көтер. Ал, давай, бір, екі, үш, опа!